Бисмилlah, бүгінгі сабағымыз ақсамыл фиғл, фиғлдың түрлері дейді, бөліктері дейді. Ақсам жекешесі, қисмы көпшесі ақсам. Вал фиғлу янқасиму иля саласати ақсам. Және фиғл бөлінеді үш бөлікке дейді. Фиғл үш бөлікке бөлінеді дейді. Мади, мудори, амр. Өткен шақ, мудори деген осы шақ және келер шақ екеуі бірге. Әмір деген бұйрық. Мысалы, кәтәбә. Өткен шаққа мысалы, кәтәбә. Жазды десе өткен шақ. Мудориқ. Осы шақ және келер шақ екеуі бірге араб тілінде. Мысалы, яктубу жазып жатыр, немесе жазады деген екі мағына білдіреді. Яктубу жазады осы шақта, немесе жазып жатыр осы шақта, немесе жазады келер шақта. Ва әмір. Және бұйрық. Мысалы, уктуб. Жаз десе бұл бұйрық әмір. Сабақа лака анна жамиъ калимати танхасиру фи саласати анваи. Бүкіл сөздер үш түрде шектелетіні саған алдын өттік дейді. Бүкіл сөздер үш түрде бөлінетін, саған шектелетін алдында өттік дейді. Сабақа лака саған озды дейді. Саған озды деген сөз алдыңғы сабақта өттік деген сөз. Анна жамиъ калимат екендігін бүкіл сөздердің танхасиру шектелетінін фи саласати анвақ үш түрде шектелетін өттік дейді. Фи'л вал исм ва харф. Фи'л, исм, харф деп үш түрде нестенеді, сөздер шектеледі. Сөздер немесе фи'л болады, немесе исм болады, немесе харф болады. Өткен сабақта өттік. Ва аудахна лака анна кулла лафзин ядулу ала хусули шайин ва заманих юсамма фи'лан дейді. Және де бір заттың орын алуын, оқиғасын, және де уақытқа сілтейтін әрбір сөз, ол фи'л екендігін анықтап айттық саған дейді. Сөзді сіз аударамыз. Аудахна лака, және анықтап, ашықтап айттық саған, анна екендігін күллә лафзин бүкіл сөздің ядуллу сілтеп атқан ала хусули шайин бір нәрсенің орын алуына, болуына, ва заманихи және уақытына сілтеп атқан нәрсенің юсама фи'лан фи'л екенін біз айттық дейді. Фи'л екі нәрсеге сілтейді екен. Хусули шай бір нәрсенің орын алуы, яғни оқиға, қимыл, көз алдыңа бір қимыл елестейді. Ва заман және оның уақыты елестейді. Осы шақ, өткен шақ, келер шақ деген сияқты. Мысалы, кәтәбә десек, саған жазу ісі елестейді. Хусулу шай деген сол жазу ісі, және де оның өткен шақта екенін білдіреді. Немесе яктубу десек, келер шақта екенін білдіреді. Вал фи'л янқасиму иля саласати ақсам дейді. Және фи'л бөлінеді үш түрге дейді. Фи'л үш түрге бөлінеді дейді. Фи'лдің өзін естейді екен, үш түрге бөлінеді екен. Мади ва мудари ва амр. Өткен шақ, келер шақ немесе осы шақ, және бұйрық деп үшке бөлінеді дейді. Фәл-мади ма ядуллу ала хусули шайин фи заманин мада. Мади деген, өткен шақ деген бір оқиғаның өткен уақытта болғанын білдіретін нәрсе дейді. Сондай бір нәрсе мади дегеніміз. Ядуллу сілтейтін, ала хусули шай бір нәрсенің болуына сілтейді. Фи заманин мада өтіп кеткен уақытта. Мысалы, кәтәбә жазды. Өтіп кеткен уақыт деген сөз сөйлеп атқан уақыттан бұрын істің істелген білдіреді. Жазды, дахраджа домалатты, инталақа кетті, вастахраджа шығарды. Вал мудариу дейді. Мудариқ дегеніміз ма ядуллу ала хусули шайин фи хали ау истиқбал. Бір нәрсенің болуын осы шақта немесе келер шақта болатын білдіреді дейді. Сондай нәрсе мудариқ дегеніміз ядуллу сілтейді ала хусули шай бір нәрсенің болуын, орын алуын фи хали осы дәл қазіргі уақытта ау истиқбал немесе келер шақта. Мысалы, яктубу жазады, немесе жазып жатыр. Юдахриджу домалатып жатыр, немесе домалатады. Янталиқу кетіп бара жатыр, немесе кетеді. Ястахриджу шығарады, немесе шығарып жатыр. Вала будда ан якуна мабдуан би алиф ва нун ау я ау та дейді. Ол мудариқ немесе
әлифпен немесе нунмен немесе яймен басталуы міндетті дейді. Вәлә будда деген міндетті деген мағынаны білдіреді. Осы вәлә будда деген сөз. Тіке аударсақ, будда деген қашу деген сөз, құтылу деген сөз. Құтылу жоқ деген мағынаны білдіреді. Тіке аударсақ, құтылу жоқ. Құтылу жоқ дегенді біз құтылу жоқ деп аудармаймыз, бірақ міндетті деп аударамыз. Вәлә будда міндетті түрде мудорик ан якуна міндетті болады, болуы мавдуан басталған болуы міндетті болады дейді. Алифпен немесе нунмен немесе ямен немесе тәмен. Қарасақ мудорик не істейді? Яктубу яймен басталады, немесе актубу деп алифпен немесе тактубу деп тәмен немесе актубу деп алифпен басталады екен. Вәл әмір бұйрық дегеніміз ма ютлабу бихи хусулу шайин наху уктуб ва дахриж ванталиқ ва стахриж дейді. Әмір дегеніміз сондай нәрсе ютлабу бихи онымен талап етіледі дейді. Хусулу шай бір нәрсенің болуы талап етіледі дейді. Бір нәрсенің болуы талап етіледі. Мысалы, уктуб жаз десе, жазу ісі не істейді? Талап етіледі. Хусулу шай деген сол бір оқиға, мысалы, жазу деген іс көз алдымызға елестейді. Сол істің болуы не істейді? Талап етіледі. Тахриж домалат, инталиқ кет, стахриж шығар деген сияқты.